Өз көзімен көрген куәгерлердің әңгімелеріне және олардың нақтылығына келетін болсақ, онда алғашқы қауым толығымен Мәсіхті өліп тірілгеннен кейін көрген адамдардың куәліктеріне негізделіп қаланғанын түсіну қажет. Елшілердің істері кітабын оқыңыз. Оны өз көзімен көрген адамдар туралы дәлелдер әрбір аяттан көрінеді. Мысалы, Елшілердің істері 2-ші тарау, 32-ші аят. Осы Исаны Құдай қайта тірілтіп алды. Біз бәріміз соған куәміз. Немесе мына жерде 3-ші тарау, 15-ші аят. Ал шынайы өмірдің бастауын өлтірттіңдер. Бірақ та Құдай оны өлімнен қайта тірілтіп алды. Бұған біз куәміз. Сол жердегі 4-ші тараудан оқимыз. Ал біз көріп естігендеріміз туралы үнсіз қала алмаймыз. Бұл басқа біреудің сөзін айтып беру немесе басқа да бір нәрсе емес. Бұл өз көзімен көрген адамдардың куәлігі. Елшілердің істері 5-ші тарау. Ата-бабаларымыздың сыйынатын Құдайы сіздер ағашқа іліп өлтірген Исаны қайта тірілтіп алды. Бұл оқиғаларға куәміз. Әрі қарай 10-ші тараудан оқимыз. Біз Исаның Яхуди елінде және Иерусалимде істеген істерінің бәріне куәміз. Ал соңында дұшпандары оны ағашқа шегелеп іліп өлтірді. Алайда 3-ші күні Құдай Исаны қайта тірілтіп алып көрсетті. Бүкіл қауым, бүкіл мәсіхшілік Мәсіх өлімнен қайта тірілді деген куәгерлердің куәліктерінің негізінде құрылған. Бұл жерден қандай қорытынды шығады? Егер мен куәліктерін өз қанымен жазған, оның шындық екенін өлім сынағынан өту арқылы бекіткен адамдарға сенім арта алмайтын болсам, онда мен ешкімге де сенім арта алмаймын. Бұрын соңды естіген нәрселерімнің барлығына сенбейтін агностицизм қолдаушысына айналуым керек. Дәл қазір қолымда ұстап тұрған жаңа өсиетте Исаның шынымен де жасаған істері мен айтқан сөздері жазылғанына мен сенімдімін. Өйткені оны өз көзімен көрген куәгерлер жазған. Ал тарихи тұрғыдан алатын болсақ, өз көзімен көрген куәгерлердің куәліктерінен артық куәлік жоқ. Енді біз қоя алатын 2-ші сынақ сұрақ. Ол өтірік болып шықса, олар оны дәлелдей алулары үшін өте білімді, дұшпандас адамдарға да шындық ұсынылды ма? Менің не айтқым келіп отыр деп сұрарсыздар. Өтірікті жоққа шығара алатын өте білімді адамдардың болуы жайлы айтып отырмын. Жаңа өсиетті алатын болсақ, нақты осылай болған.